Храмтау ауданына бұйыл республикалық және облыстық бюджеттен 1 миллиард 820 миллион тенге көлемінде қаржы бөлінген. Қазір оның 1 миллиард 250 миллион тенгесі игерілді. Өнеркәсіп өнімін өндіру көлемінің көрсеткіші 187 миллион тенге. Аудан тұрғындарының 88% орталықтандырылған ауыз су жүйесіне қосылған. Инвестицияның көлемі былтырғыдан қарағанда 9% болды. Ол 26 миллиардтың жуық орындалып тұр. Жалпы бюджеттік түсім биыл 37 миллиард 836 мың тенге деп белгілеген болатын болса, бүгінгі таңда жалпы бюджеттің түсуі былтырғыдан қарағанда 124% артық болып тұр. Біздер өзіміздің аудандық шығыс бөлігі болатын болса, 100% орындалды. Ауданда құрылыс жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Биыл тұрғын үйлермен қатар бірнеше әлеуметтік нысан бой көтерді. Мемлекеттік жеке меншік әріптестік негізінде әлеуметтік маңызы бар 8 жоба жүзеге асырылған. Олардың ішінде медициналық амбулатория, дәрігерлік пункт, балабақша сынды нысандар бар. Биылдың өзінде 99 миллион 292 мың теңге ақша мына материалдық өзінің базасын күшейту мақсатында біз жаңа бердік. Бұған бүгінгі таңда оған тиісті жаңағы мектепке керек құрал жабықтар алынып жатыр. Енді бүгінгі таңда Храмтау ауданында апатты жағдайда ондай мектеп жоқ деп отырмыз. Ауданда діни ахуал қатаң бақылауда. Биылдыққа деструктивті дінге бет бұрған 62 адам анықталған. Олармен түсіндіру жұмыстары жүргізіліп, нәтижесінде 16 храмтаулық дұрыс жолға түсті, дейді аудан әкімі. Жатағымда жүрген 14 әйел тігіншілікке тегін оқытылды. Өзіміздің ханафи мазхабына оралдық деп айтып отырмыз. Оның біздің ауданның өзінде қазір оқып келген 2 теолог маманмен қамтамасыз еттік. Сондай жағдайларымызды жасап жатырмыз. Жалпы қылмысқа келетін болатын болсақ, қылмыстың саны былтырғыдан қарағанда 30% азайды. Ал мынау нені көбейтіп жатырмыз. Соның ашылу, қылмыстың ашылуын. Храмтау ауданында осыдан 4 жыл бұрын іске қосылған нан өнімдері комбинаты тоқтап тұрып, бұған қаржылық қиындық себеп, дейді аудан басшысы. Қазір комбинат сатылымға шығарылған. Нан комбинатындағы макарон цехына итальяндық құрал жабдық қондырылған болатын. Сонымен қатар Германиядан әкелінген ұн диірмені бар. Қазір бәрі қаңырап бос тұр. Жанар Датқызы, Сергей Калашников, Тәулік.